Таңғы қарбалас уақытта метро пойызына жаңа мінгенім сол еді. Кенеттен пойыз ішінен қорқынышты дауыс естілді. Пойыз ережелері: вагонда қатты сөйлеуге тыйым салынады. Ережені бұзған адам бірден жазаланады. Дәл сол сәтте бір қарт адам жас жігітке орын бермегені үшін айқайлап ұрсып жатты. «Ей, тұр орныңнан, көрмей тұрсың ба? Мен жүріп тұруы қиын қартпын». «Ата, кешіріңізші, бүгін ішім қатты ауырып тұр». «Көп сөйлеме, тез жоғал, әйтпесе сабаймын». Сол сөзді айтып үлгерген сол еді, оның аузы қалың темірмен әп-сәтте бітеліп қалды. Қарт темірді жұлып алуға бар күшін салды, бірақ ештеңе ести алмады. Бірнеше секундтан кейін ауа жетпей тұншығып көз жұмды. Мен шошып айқайлап жібермек болғанымда, жан-жақтан ащы айқайлар естіле бастады. Қатты дауыстап айқайлаған барлық жолаушының аузы дәл солай темірмен жабылып, бәрі-бірінен соң бірі тұншығып өлді. Жанымдағы құрбым Ванян аузымды тез жауып: «Тыныш, қатты сөйлеме». Сосын біз дереу телефонмен полицияға хабарласуға тырыстық, алайда одан да қорқынышты нәрсе анықталды. Ешкімнің телефонында байланыс жоқ еді. Барлық құрылғы сыртқы әлемнен байланысын толық жоғалтқандай болды. «Машинист қайда? Осындай сұмдық болып жатыр. Неге пойызды тоқтатпайды?» Алдыңғы кабинаға барғанымызда машинист қанға боялған вагонға мүлде назар аудармай, ештеңе болмағандай алға қарап отырғанын көрдік. Ең қорқыныштысы, терезенің ар жағында біз білетін қала жоқ еді. Биік ғимараттарда, көліктерде ғайып болған. Олардың орнында сұр бұлт басқан шексіз аппақ жол ғана созылып жатты. Дәл сол кезде әлгі қорқынышты дауыс қайта жаңғырды. «Номер 7-ші пойызға қош келдіңіздер. Тірі қалғыларыңыз келсе, барлық ережені қатаң сақтаңыздар». Вагон іші лезде жым-жырт болды. Барлығы демін ішіне тартып, ережелерді мұқият тыңдай бастады. Бірінші ереже: пойыз аралық бекеттерде тоқтамайды және есіктер ашылмайды. Өз бетінше шығуға әрекет жасауға болмайды. Екінші ереже: әр жаңа станцияға жеткен сайын жаңа ереже жарияланады. Оны бұлжытпай орындаңыздар. Үшінші ереже: ережелер ешқашан қайталанбайды. Төртінші ереже: машинистке қандай да бір жолмен тиісуге немесе шабуыл жасауға қатаң тыйым салынады. Салдарына өздеріңіз жауап бересіздер. Бесінші ереже: бұл бағытта барлық 4 станция бар. Соңғысына дейін аман жеткендер ғана тірі шыға алады. Өкінішке қарай бірінші станцияда 21 жолаушы қайтыс болды. Қазіргі тірі қалғандар саны 37. Алда екінші станция. Бірнеше секундтан кейін жаңа ереже жарияланды. 20 секундтан соң барлық жолаушы аспалы тұтқадан ұстап, аяқтарын жерден көтеріп, ілініп тұруы тиіс. Денесінің басқа кез келген бөлігі басқа затқа тиетін болса, өлім жазасы кесіледі. Тұтқалар өте биік орналасқан, ал келесі станцияға дейін шамамен 10 минут бойы ауада ілініп тұру қажет болатын. Әсіресе дене шынықтырумен айналыспайтын біз сияқты кеңсе қызметкерлер үшін бұл өте ауыр сынақ еді. Мен ең аз күш жұмсайтын қалыпты ойлап тұрғанымда, жанымдағы Жуян кенет мазасызданып: «Тезірек, алдымен тұтқаны иеленіп алыңдар». Мен алғашында түсінбей қалдым, бірақ вагонға көз жүгірткенімде бәрі анық болды. Бар болғаны 20 шақты ғана аспалы тұтқа бар екен, ал тірі қалған жолаушы саны 37. Барлығына жетпейтін анық еді. Оны түсінген бойда секіріп, бос тұрған тұтқалардың бірінен ұстап алдым. 10 секунд өтпей жатып, барлық тұтқа бос қалмады. Тұтқаға үлгермеген адамдар үрейленіп, ілініп тұрғандарды төмен тарта бастады. Бірі итерді, бірі жұдырықтап ұрды, енді бірі аяқпен тепті. Аз ғана уақыттың ішінде қанға боялған вагон адамдардың өзара қырқысып жатқан нағыз тозақ алаңына айналды. Маған ешкім жете алмас үшін аяқтарымды да жоғары көтеріп, төбедегі көлденең темірге орап алдым. Қасымдағы Ванян мен Жуянға дәл солай істеуді ишарамен түсіндірдім. Бір ер адам мені төмен тартуға тырысты, бірақ мен тым биікте болғандықтан қанша әрекеттенсе де қолынан ештеңе келмеді. Ақыры басқа біреуге ауысты. Кері санақ аяқталған сәтте дыбыс белгісі шықты. Мен дереу аяқтарымды босатып, денемнің тек тұтқаға ғана тиіп тұрғанына көз жеткіздім. Артымда әлі де төбелесіп жатқан адамдардың бәрі кенет қозғалысын тоқтатты. Келесі сәтте суық жел гуілдеп өте шықты. Көзге көрінбейтін алып қайшы олардың денелерін бір мезетте бірнеше бөлікке бөліп жіберді.
Бұл көріністі көргенде арқамнан мұздай тер ақты. Мен тұтқаны бұрынғыдан да қатты қыса түстім. Пойыз шайқалып келе жатқандықтан құлап кетпеу үшін екі қолымды тұтқадан айқастыра өткізіп, шынтақтарымен мықтап қысып алдым. Қатты ауырса да бұл қалып әлдеқайда сенімдеді. Вагон ішіндегі тірі қалғандардың бәрі соңғы күштермен асылып тұрды. Уақыт өте келе қолдарымыз жансызданып, қанша минут өткенін де сезбей қалдық. Терезенің сыртындағы бұлыңғыр көрініс одан сайын үрей туғыза түсті. Ақыры 10 минуттан кейін көптен күткен станция қоңырауы естілді. 3-ші станцияға келдіңіздер. Өкінішке қарай, 2-ші станцияда 17 жолаушы қаза тапты. Қазіргі тірі қалғандар саны 20. Жерге түскен соң бәріміз терең дем алып, аздап тыныстадық. Бірақ көп ұзамай 3-ші ереже жарияланды. 3-ші станция ережесі: барлық жолаушы 3 минут ішінде өзіне лайықты жасырынатын орын таңдауы тиіс. Ойын басталғаннан бастап, келесі станцияға жеткенше орныңыздан қозғалуға қатаң тыйым салынады. Бұл жол адамдардың көбі жеңілдеп қалды. Алдыңғы екі сынақтардай абыр-сабыр жоқ. Бірақ бәріміз тыныштала бастағанда, Ванян қана қабағын түйіп ұзақ ойланып отырды. Меніңше бұл кезеңде бір жасырын сыр бар. Мен де Жуянда үнсіз қалдық. Біз алғашқы екі кезеңнен әрең аман өттік. Сондықтан бұл ойынның ережелері адамдарды өлтіруге құрылғанын жақсы түсіндік. Бірақ сонымен бірге әрқашан тірі қалудың бір мүмкіндігін қалдырады. Ал 3-ші кезең бұл заңдылыққа мүлде ұқсамайды. Сондықтан менің ойымша, негізгі қауіп ереженің соңғы бірнеше сөзінде жасырын тұр. Сонда сенің айтып тұрғаның келесі станцияға жеткенше қозғалуға болмайды деген сөз бе? Дәл өзі. Меніңше пойыз келесі станцияға жеткенше күтпеген бірдеңе болады. Сол арқылы кейбір жолаушылар ойынан шығарылады. Ал қозғалуға болмайды деген ереже болғандықтан, бәрі жасырынатын орын таңдағаннан кейін еш қайда қаша алмайды, орнын өзгерте де алмайды. Сол кезде адамдар өздерінің қалай қаза табатынын тек шарасыз қарап тұруға мәжбүр болады. Осы уақытта жолаушылардың көбі жасырынатын жер іздей бастады. Көпшілігі орындықтардың астын ең қауіпсіз жер деп санады. Алайда ереженің артында қандай қауіп тұрғанын ешкім түсіне алмады. Ақыры басқа амал қалмаған соң бізде орындықтың астына жасырынбақ болдық. Бірақ дәл мен орындықтың астына еңкейе бергенімде көзімнің қиығымен жүргізушіні байқап қалдым. Ол кенет екі қолын жіберіп, денесін 180 градусқа аударып, басын жерге тіреп, төңкеріліп тұрды. Оның осы уақытқа дейін ешбір эмоция байқалмаған жансыз жүзіне алғашқы рет сұмдық жымиыс үйірілді. Жүргізушінің осы оғаш әрекетін көрген соң мен еріксіз пластик орындықтарға қайта қарадым. Сол сәтте бәрін түсінгендей болдым. Кері санақ басталып кеткен еді. Мен дереу Ванян мен Жуянды қолдарынан тартып алдым. Тез орындықтардың үстіне шығыңдар. Екеуі ештеңе түсінбесе де, сөзіме сеніп орындықтардың үстіне өрмелеп шықты. Кері санақ аяқталған сәтте ғана мен сәл тынышталып терең дем алдым. Вагондағы барлық адам үнсіз қатып қалып, келесі сынақты күтті. Қозғалтқыштың гуілі тоқтаған жоқ. Ал жаңа ғана көргеніміздей төңкеріліп тұрған жүргізуші басымен жерге сүйретіліп, қозғалып, сұмдық күлімсіреп бізге қарай жымиып бастады. Жасырынбақ ойыны басталды. Кішкентайларым, менің қолыма түспеңдер. Ол басымен жерді тіреп, баяу еңбектеп алға жылжыды. Құдайым-ай, мынау неткен сұмдық. Тыныш, дыбыс шығарма, қара. Жүргізуші өзіне ең жақын орындыққа жетті. Әлгі ер адам көргенінен шошып, бар даусымен айқайлап жіберді. Бірақ келесі секундта оның денесі қозғалсыз қатып қалды. Әп-сәтте тас мүсінге айналды. Сол кезде ғана бәрі түсінді. Қарапайым болып көрінген 3-ші кезең шын мәнінде ең қатыгез сынақтардың бірі екен. Жүргізуші әрі қарай жылжи берді. Келесі құрбанын іздей бастады. Орындықтардың астында жасырынған адамдар өз таңдауларына қатты өкінді, бірақ кеш еді. Олар қозғала алмайтын, тек өздерінің табылатын сәтін күтіп, бірінен соң бірі жан түршігерлік айқай шығарды. Кейбіреулер шыдай алмай қашуға әрекеттенді, бірақ олар қозғалуға болмайды деген ережені бұзғандықтан сол мезетте тас мүсінге айналып қалды. Ал біз отырған орындықтың үсті жүргізушінің көзіне түспеді. Осылайша 10 минут өте шықты. Біз үшеуміз де аман қалдық. Сәлден соң хабарландыру қайта естілді. 4-ші станцияға келдіңіздер. Өкінішке қарай алдыңғы кезеңде 13 жолаушы қаза тапты. Қазіргі тірі қалғандар саны 7 адам. Хабарландыруды естіген соң ғана үшеуміз де ауыр күрсініп, аман қалғанымызға шүкір еттік. Аню, бұл жолы сен болмасаң, біздің де күніміз бітер еді. Жуян осы сөзді айтып жатып көзіне жас алды. Ештеңе етпейді, мен де соңғы сәтте ғана жүргізушінің әрекеттерінен күмәндандым, бірақ сынақ әлі біткен жоқ. Дұрыс айтасың, ең маңызды кезең соңғысы. Біз үшеуміз бір-бірімізге сүйеніп, барынша сақ болуымыз керек.
Аз ғана тынығып үлгергеніміз сол еді, динамик тағы да іске қосылды. 4-ші кезеңнің ережесі. Алдағы жол өте күрделі. Әр 30 секунд сайын жүргізуші кездейсоқ бір жолаушыны таңдап, келесі қиылысқа қай бағытқа бұрылатынын сұрайды. Солға ма, әлде оңға ма? Таңдау жасаңыз. Қате жауап берген жолаушы сол жерден бірден өледі. Егер бүкіл кезең ішінде 3 рет қате жауап берілсе, жүргізуші жолдан толық адасып, пойыздағы барлық адам бірге қаза табады. Жауаптарды мұқият таңдаңыздар. Әр екі станцияның арасы шамамен 10 минут. Демек осы кезеңде жүргізуші бізге 20 шақты сұрақ қояды. Ал тірі қалғанымыз небәрі 7 адам. Бізде бар болғаны 2 рет қана қателесуге болады. Мұндай ықтималдықпен аман қалу мүмкін емеске жақын. Ықтималдық теориясы бойынша тірі қалуымыз өте қиын. Біз бұл ойдан әлі арыла алмай тұрғанымызда жүргізуші алғашқы сұрағын қойды. Келесі қиылысқа жақындап қалдық. Жолаушы Ван Жуан, 20 секунд ішінде таңдау жасаңыз. Солға ма әлде оңға ма? Ол дереу терезеге жүгіріп барып сырттан қандай да бір белгі көруге тырысты. Бірақ сыртта аппақ тұманнан басқа ештеңе жоқ еді. Бағытты анықтайтын бірде-бір белгі көрінбеді. Соңғы 5 секунд қалды. Солға ма оңға ма? Солға. Жүргізуші рөлді күрт солға бұрды. Қате таңдау. Қателік саны 1. Сол мезетте пойыздың сол жақ терезесінен алып қоллап қойып, Ван Жуанды қысып ұстап алды. Алып жұдырық қатты жұмылғанда, оның сүйектері шытырлап, сынғаны естілді. Қол қайта ашылғанда, ішінде бөлшектеніп кеткен дене ғана қалды. Пойыздағы біраз уақыт жүріп өткен соң, жүргізуші екінші рет тіл қатты. Келесі қиылысқа жақындап қалдық. Жолаушы Ван Жуан, 20 секунд ішінде жауап беріңіз. Бұл жолы дәл жанымызда тұрған ер адамның өңі қашып кетті. Жүргізуші қайта-қайта асықтырған соң ол оңға. Қате таңдау. Жалпы қателік саны 2. Келесі сәтте оң жақ терезеден тағы да әлгі алып қол кіріп келіп, ер адамды тірідей сыртқа сүйреп әкетті. Вагон іші бұрынғыдан да ауыр үнсіздікке батты. Енді тағы бір ғана қате жауап берілсе, тірі қалған 5 адамның бәрі бірдей қаза табатын еді. Ауыр тыныштық орнаған кезде жүргізуші 3-ші сұрағын қоя бастады. Келесі қиылысқа жақындап қалдық. Жолаушы Сяо Анью, 20 секунд ішінде таңдауыңызды жасаңыз. Мұны естігенде мен аң-таң болып қалдым. Қай қиылыс екенін қайдам, мен жолдың өзінде көріп тұрған жоқпын. Шешімі жоқ бұл жағдайдан басқа амал таппай, кез келген жауапты айта салмақ болдым. Дәл сол сәтте осы уақытқа дейін үндемей отырған Жуян кенет тіл қатты. Асықпа, менде бір ой бар. Мен сұрайын деп үлгермей жатып, ол лезде пойыздың оң жақ терезесіне өрмелеп шығып, сырттан бірдеңе іздей бастады. Сосын сол жақ терезеге жүгіріп барып, тағы бірнеше секунд сыртқа үңілді. 2-3 секундтан кейін қайта ішке кіріп, «Аню, оңға бұрыл» деп жауап бер. «Оңға». Дәл сол мезетте динамик қайта сөйледі. «Дұрыс таңдау. Жалпы қате саны 2». Мен ақырын терең дем алдым. 3-ші сұрақтан аман өткен соң, таңданысымды жасыра алмай, Жуянға қарадым. «Бағытты қалай анықтадың?» Байқадың ба, алдыңғы 2 адам қате жауап бергенде, оларды өлтірген алып қол әрдайым қате таңдалған жақтан кіріп келді. 2 жақтағы терезеде сынып қалған еді. Сондықтан өзім сыртқа шығып қарап көруді жөн көрдім. Алдымен оң жақ терезеден қарадым, ештеңе жоқ. Сосын сол жаққа шықтым. Басымды шатырдан асырып қарағанымда, алыстан алып қолдың саусақтары көрінді. Сондықтан сол жақтың қауіпті екенін түсіндім. Сол себепті саған оңға бұрыл деп айттым. Бұл жолы таңдау жасау Ванянға түсті. Жунян тағы да терезеден шығып, сыртты бақылап келді. Оның байқампаздығының арқасында қалған барлық сұраққа дұрыс жауап бердік. 10 минуттан кейін пойыз соңғы станцияға аман жетті. Соңғы станцияға келдіңіздер. Өкінішке қарай алдыңғы кезеңде 2 жолаушы қаза тапты. Қазіргі тірі қалғандар саны 5 адам. Біз енді ғана бәрі аяқталды деп қуанып тұрғанымызда динамик қайта қосылды. Құттықтаймыз, барлық сынақтан сәтті өттіңіздер. Енді вагон 2-ге бөлініп, қалыпты әлемге апаратын 2 жолға айналады. Қай жолмен өтуді өздеріңіз таңдайсыздар. Сәтті өтсеңіздер, өз әлемдеріңізге қайта ораласыздар. Таңдау жасауға 5 минут беріледі. Мұны естігенде мен абдырап қалдым. Бұл не дегені? Тағы да қосымша ереже ме? Кенет көз қарықтырар ақ жарық етті. Бірнеше секундтан кейін ғана көзіміз үйреніп, алдымызға көрініс анық көрдік. Аз ғана бұрын ғана қанға боялған автобус іші енді 2 тар дәлізге айналыпты. Сол жақтағы дәліз өте қауіпті көрінді. Еденнің астында қайнап жатқан лава бар. Оның үстінде тек жіңішке ғана ағаш бөренек өтіп тұр. Ал оң жақтағы дәліз мүлде қауіпсіз сияқты. Бір қарағанда ешқандай тұзақ байқалмайды. Азда бойланып болған соң мен Ванян мен Жуянға қарадым. Қалай ойлайсыңдар?
Ережелер бізді оң жақтағы қауіпсіз көрінетін жолды таңдауға итермелеп тұрғандай, бірақ алдыңғы сынақтарды еске түсірсек, көзге қауіпсіз көрінген нәрсе әрдайым шын мәнінде қауіпсіз бола бермейді. Біз жан-жағымызға мұқият қарап тұрғанымызда, қалған екі адамның бірі, орта жастағы ер адам, алға шықты. Меніңше сендер бәрін тым қиындатып жібердіңдер. Бірақ бұл қосымша сынақ. Сендер бұрынғы тәсілмен ойлап, жасырын мағына іздеп тұрсыңдар. Бірақ шындық әлдеқайда қарапайым болуы мүмкін. Мүмкін бұл екі дәліздің ешқайсысында тұзақ жоқ шығар. Мүмкін әр дәлізден тек бір адам ғана өте алатын шығар. Өткеннен кейін жол жабылып қалады. Оның сөзін естіген соң үшеуміз де үнсіз қалдық. Орнасы сияқты мен сендерді күтпей-ақ өте берейін. Ол оң жақ дәлізге қарай жүрді, бірақ екі-ақ қадам жасаған сол еді, еденнен сансыз өткір жүздер атып шықты. 3-4 секундтың ішінде әлгі адамның денесі жіңішке қағаздай мыңдаған бөлікке кесіліп кетті. Дәл сол кезде тірі қалған соңғы жолаушы Ван Сяожуан кенет күліп жіберді. Әлгі кісі өз өмірін құрбан етіп бізге оң жақтағы жолдың қауіпті екенін дәлелдеп берді. Онда енді қауіпсіз жол сол жақ қана. Егер шынымен әр жолдан бір адам ғана өте алатын болса, онда бұл мүмкіндік менікі. Ол еш ойланбастан сол жақ дәлізге қарай жүгірді. Бірақ 2-3 қадам жасағаны сол еді, жан түршігерлік айқай естілді. Ол әп-сәтте-ақ жүздеген тілімге бөлініп кетті. Сөйтіп бәріміз түсіндік. Қауіпсіз дәліз деген мүлде жоқ екен. Екі жолда өлімге апарады. Үмітіміз бір сәтте-ақ үзілді. Мен ауыр күрсіндім. Алдыңғы сынақтардың бәрінен зорға аман қалғанымыз осы жерге келіп өлу үшін ғана ма? Мен бір заңдылықты байқадым. Қандай заңдылық? Бір сәт алдымен тексеріп алайын. Ол қалтасынан майлық алып, екі кішкентай қағаз домалақ жасады. Бірін сол жақ дәлізге лақтырды. Қағаз жерге тие салысымен ақ жүздеген пышақ лезде шығып, оны әп-сәтте турап тастады. Содан кейін екінші қағазды оң жақ дәлізге лақтырды. Бұл жолы қағаз бірден қиратылған жоқ. Шамамен 5 секундтан кейін ғана пышақтар шығып, оны да турап жіберді. Дәл ойлағанымдай, біз әлі де тірі қаламыз. Мен де Жунян да таңырқап қалдық. Бұл қалай? Бірінші ер адам оң жақ дәлізде өлгеннен кейін мен сол жақ дәлізді бақылап тұрдым. Ал Ван Сяожуан сол жақ дәлізге кірген кезде пышақтар атылған сәтте бір нәрсені байқап қалдым. Пышақтардың үстінде әлі де бірінші ер адамның қаны жабысып тұрған. Бұл бір нәрсені білдіреді. Екі дәлізде де бір ғана пышақ механизмін ортақ пайдаланады. Пышақтар екі дәлізде бір уақытта жұмыс істей алмайды. Бір жаққа шабуыл жасаған кезде екінші жаққа шамамен 5 секундтай қауіпсіз уақыт пайда болады. Егер дәл сол сәтті пайдалансақ, біз бұл жерден тірші қаламыз. Осы 5 секунд біздің дәліздің арғы белгісін қауіпсіз жүгіріп өтуге толық жетеді. Ваняның сөзін естігенде мен де Жуян да бәрін бірден түсіндік. Сағатқа қарасақ, уақыттың аяқталуына небәрі 1 минут қалған екен. Ванян еш кідірместен үстіндегі күртесін шешіп алып, сол жақ дәлізге лақтырып жіберді. Күрте жерге тиген сәтте-ақ жасырын пышақтар лезде шығып, оны әп-сәтте турап тастады. Дәл сол мезетте бір пайда болған 5 секундтық қауіпсіз аралықты пайдаланып, бар күшімізбен дәліздің арғы бетіне қарай жүгірдік. Құттықтаймыз, сіздер барлық сынақтан сәтті өттіңіздер. Енді еркінсіңдер. Шұғыл жаңалық. Бүгін таңертең сағат 9:30-да бір жолаушылар пойыздан жойқын жарылыс болды. Пойызда барлығы 58 жолаушы болған. Қазіргі мәлімет бойынша 55 адамның өмірін сақтап қалу мүмкін болмады. Ал қалған 3 жолаушы ауыр халде ауруханада дәрігерлердің бақылауында жатыр. Дәл сол сәтте көз қарықтырар жарық пайда болды. Көзімді қайта ашқанымда, өзімді ауруханада төсекте жатқанымды көрдім. Біз үшеумізде тірі қалып, қалыпты әлемге қайта оралған екенбіз.